Жыл басынан бері тұрғындар аудан әкімдігіне 500-ден астам шағым түсірген. Оның басым бөлігі инфрақұрылым мәселесіне қатысты, дейді аудан әкімі Бұхарбай Парманов. Сөзінше аудан басшысы 52 рет жеке қабылдау өткізіп азаматтардың проблемасын тыңдаған. Зерделеу жұмысын жасай келе 64%-ға жуық халық орталықтандырылған кәріз жүйесімен қамтылмағанын анықтады. Енді 2022-2025 жылдары аралығында Абай аудан аумағында 2 кәріз тазалау имараты салынады. Құрметті ақпарат құралдарының өкілдері, өздеріңізге белгілі, Абай ауданында бүгінгі күнге шейін көптеген мынау инфрақұрылымның шешілмеген өзекті мәселелері болды. Бізде енді мынау ауызсу мәселесі бойынша бірінші кезекте осы 10 елді мекенге ауызсуды қамтамасыз ету бойынша жұмыстар жүргізілді. Жалпы 2020 жылы осы ауызсу электр жарығымен табиғи газбен қамтамасыз ету үшін 461 миллион теңге жобалық сметалық құжатқа қаржы бөлінді. Оның ішінде ауызсуға 197 миллион теңге қаржы бөлініп, жоба құны 14 миллиард 800 миллион теңге жоба жасалынды. Ауданда асфальт төселмеген 352 көше бар. 5 жылдан соң қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының іс-шара жоспарына сәйкес, бұл көшелерге толығымен асфальт төселеді деп жоспарланған. Өткен жылы Абай ауданындағы көшелердің 7% ғана жарықтандырылған болатын. Көрсеткішті арттыру мақсатында биыл мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында аудандағы 34 көшеге жарықшам орнатылды. Енді 2023 жылдан 25 жылға дейін 200 көшені жарықтандыруға жоспарлап жатырмыз. Жалпы 25-тің жылдың жылға дейін бізде көшелер 35%-ға жетеді жарықтандыру бойынша. Сонымен қатар Абай ауданындағы көптеген тұрғын үйлері бар, 453 көпқабатты тұрғын үйлер бар, және 34 елді мекен бар деп жатырмыз. Сол елді мекендердегі балалар алаңшаларын салу, спорт алаңшаларын салу, сонымен қатар көгалдандыру, абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Мәселен, Шымкент қайырымды қала қоры арқылы демеушілік есебінен 4 спорт алаңшасы орнатылған. Биыл халық қатысатын бюджет жобасы аясында 17 ауланы абаттандыру және 15 спорт алаңшасын салу жұмыстары жүргізіледі.